Таиландта екі бірдей қазақстандық көз жұмды. Сыртқы істер министрлігі осындай ақпарат таратты. Бір отандасымыздың суға тұншығып, жансақтау бөліміне түскені туралы 1 маусым күні хабарлаған еді. Бірнеше күн ес-түссіз жатқан ол, ақыры есін жимай қайтыс болды. Екі күн бұрын ата-анасы Таиландқа ұшып барған. Жергілікті биліктің мәліметі бойынша қатты жел болғандықтан тура сол күні суға шомылуға тыйым салынған. Біздің азаматтарға жергілікті биліктер суға түспеу туралы хабарлама берсе, сол ережелерді сақтау қажет. Өйткені 3 маусым күні тура сол пляжда тағы бір азаматымыз суға батып кетті. Оны құтқарып үлгермедік. Енді олардың екеуінің де денесі жақын арада Қазақстанға жеткізіледі. Туыстарымен жұмыс істеп жатырмыз, құжаттары рәсімделеді. Әуе компаниямен және басқа да дененің жеткізу компанияларымен келіссөздер жүргізіп жатыр.